Аяз ата келип тур, бизге сәлем берип тур. Сәлеміне рахмет, кәмпитчегім келіп тур. Бұл бүгінде балалардың ғана емес, қазіргі үлкендердің де сүйікті тақпағы. Жасыл шырша айналасында айтатын жыр шумағының заманға қарай ықшамдалып, мән мағынасы да өзгерген. Өзгермеген тек сол баяғы Аяз ата. Бұл суреттер шоумен Жасұлан Қадырбектің жеке мұрағатынан. Дүркіретіп, той жүргізіп, түрлі мерекелік кешті бастан аяқ бүкіл ұжымымен атқарып шығатын. Бірақ бүгін ол той жүргізуші емес, көлік жүргізуші. Бүгін таксовкада осылай киініп жүрміз. Таксуем, сегодня мы с тобой таксуем. Жастарға, халыққа жақсы көңіл күй сыйлаудың мақсатында. Жасұлан Аяз ата рөлінде жоғарыда айтылған тақпақ ішіндегі балаларға кәмпит бергісі келетін Аяз ата емес, сол кәмпиттен өзі де жегісі келетін Аяз ата. Өйткені той жоқ, қаражат тапшы, күнкөрістің қамы. Біз теледидарға түсіріп тұрғанда Жасұланның жанына ондаған адам келді. Бәрі Аяз атамен суретке түскісі келеді. Тегін әрине. Жаңа жол, бүйте, вот так делай, вот так, вот, вот так. О, ей! Жаңа жылдарыңызбен. Давайте, молодец. Учитесь хорошо. Ресми түрде жұмыссыз болғанымен өнер адамы. Бірдекілі жанына жақын шығармашылыққа қатысты жұмыстарды тауып алады. Оның үстіне бұйыл, Аяз аталар үйді аралап жүре алмайды. Айыппұл салынады. Сондықтан үйге бармаса да амалсыз ашық аспан астын таңдауға мәжбүр. Жұрттың бір сәтке болса да көңілін көтеру үшін. Басында жаңа өздеріңіз қарап отырғанда адамдардың өздері қызығушылық танытады. Бұлай келеді, фотоға түседі. Осы өнер саласында жүрген адамдар көбінесе осы жаңа жылдық мерекесінде көптеген корпоративтік кештерді, жаңа жылдық кештерді басқаратынбыз. Бірақ енді осы пандемияға байланысты өзімізде былай айтқанда запрет болып жатқаннан кейін біз былай айтқанда табыссыз қалдық. Бүкіл эвент индустриясы, эвент агентствамызды жаптық, офистердің бәрі жабылды марттан бастап. Біраз қызықты болсын, ерекше болсын деп біраз. Енді өнер адам болғандықтан енді ішіміздегі бүкіл нәрсені шығарып, халқын біраз жақсы қарым-қатынасты үйреніп қалғаннан кейін біраз солай өзіміздің шабытымызды басамыз деп айтуға болады. Плесните нам воды, в песчаный мрак орала, поймай в степи коня, умой песком лицо. Люблю я Казахстан, и даже на чужбине кумысом запивал я Хеннесси Иксо. Нұржан Бейсеновті бәр біледі. Көңілді тапқырлар ойын арқылы. Талай белестерді бағындырды. Түрлі мерекелік шаралардың бел ортасында жүрді. Ал қазір... Қазір сол құрылыс саласында бір объекті алып, соның объекті участкі бастығымын. Бастық Нұржан пандемияда қиын болғанын айтады. Жинаған қаражаттың таусылатын да кезі келген. Масқара болдық дейді. Құдайға шүкір жаңағы жаңа жыл тапқан қаражатымызбен біраз күндерімізді көрдіген. Бір ай өтеді, бітеді ау жаңағы. Естіңіздер ме, басында қалжыңмен қарадық. Коронавирус, кет, кет, кет деп. Соң бір ай өтеді, екі ай өтеді, үш ай өтеді, үйінде масқара болдық. Бірақ масқараның көкесі бұл емес еді. Қоғамдық орындарда тыңдарманымен сөз таластырып тұрған өнер адамдарын жұрт жаппай сынап жаза бастады. Нұржан сынға ұшыраған ондай әріптестеріне түсіністікпен қарайды. Өнер адамдарда адам ғой. Оларда адам сабыр көпке шыдамауды мүмкін де. Кез келген саланы алайық. Жаңа мен енді қазір алдын ала айта кетейін, құрылыс саласында жүрмін. Құрылыс саласында да не деген скандалдар болып тұрады, айқай-шу болып тұрады. Сонда оны айтпаймыз ғой, ана құрылысшылар деградацияға ұшырады деп. Ол адам деп қабылдайсың да, ол адам, ол үйінде не болып жатқанын кім біледі, жүйкесі тозған ғой деп түсінікпен қараймыз да. Ал мына өнер адамдарына келгенде ойбай, олар деградацияға ұшыраған бітті. Өйткені халық әбден үйреніп қалғанда біз әдемі болып жүруіміз керекпіз, сыпайы болуымыз керекпіз. Олар жаңағы бізге келіп бетімізге түкіргенде де бетіміз сүртін жеп кешіріңіз деп майысып кетіп қолымыз керек та. Соны күтеді да халық. Халық өнер адамдарынан бәрін күтеді. Яғни, сүйікті әншісінің шығармашылығынан жаңашылдық күтеді.
жаңашылдық демекші. Пандемияға қарамастан еліміздің атын шығарып жетістікке жеткендердің бірі 20 жастағы теміржолшы Иманбек Зейкенов. Әлемдік чарттарда топ жарған Иманбек қазір танымал диджей. Хош, нағыз әншілерге оралсақ. Белгілі эстрада жұлдызы Зарина Омарова мынадай үлкен сахнаны сағынып жүр. Әзірге әнді жеке студиясында ғана айтады. Жаңа клип түсірген жоқ, ән жазбады, тіпті анда-санда тойға шығушы еді. Бүгінде олда жоқ, тек бірен-саран телевизиялық мерекелік түсірілімдерге ғана қатысқаны болмаса. Енді былай түсірілімдер ғана болды. Одан басқа тек қана үйде отырдық, со бала-шағамен айналыстық. Киіміз екеміз, қыр-сырымызды басқа жағымыздан білдік деген сияқты. Енді неше түрлі нәрселер. Жалпы сиыр жылы біздің еліміз үшін қандай жыл болады? Әсіресе өнер адамдарына бұл жыл қаншалықты сәтті жыл саналады. Жылды жорамалшылар сиыр жылының басты ерекшелігі жұмыспастылықта дегенді айтады. Жеңіл сәтті жыл болады деп болжайды. Тек ерінбей еңбектенсе болды. Айтпақшы, сиыр қара күш иесі. Сондықтан сөзбен күш көрсетуге дағдыланғандар жеңіске жетпесі анық. 2021 жыл негізі әрбір адамнан жан-жақтылықты талап ететін болады. Мысалы, осы уақытқа дейін адамдар тек заңгер ма, заңгер ғана болып жұмыс жасау, мұғалім ба, мұғалім болып жұмыс жасау емес, 2021 жыл адамдардан жан-жақтылықты талап ететін болады. Сол үшін де 2021 жылы адамдар бір емес екі-үш саланы қатар алып жүретін мүмкіндікке ие болады. Себебі бұл жылдың энергетикасы өте жеңіл. 2021 жыл 20-шы жылға қарағанда өте жеңіл өтеді. Бірақ бұл да адамдардың өзінің таңдауы болады. Қаншалықты кезгелген нәрсеге жеңіл қарауға дайын. Одан кейін 2021 жыл өте шығармашылық адамдардың жылы болады. Яғни музыка дейміз, жаңағы өнер адамдары өте жақсы деңгейге көтеріледі. Мынау театр ашылу, шығармашылық адамдар, тек қана өнер адамдар емес, бұл жерде сурет те бар, ән де бар, би де бар. Бүкіл шығармашылық адамзаттың үлкен бір серпіліс беретін уақыты болатын болады. Қалай десек те жұрт 2021 жылға небір армандарын тізбектеп, күнделікке жазуда жоспарлап жүр. Мерекелік дастархан жаюға қанша қаражат жұмсайсыз? Ойбай, мен осы жолды былтырда 20 мыңды елей тапсам да соғанды құдайға шүкір деп отырмын. Пасыяны өткені балдарын артылмайды. Ну, не знаю, может 50 мың, может 60 мың. Кстати, сейчас баға, это вообще не по нашим карманам. Ол байланысты қанша адам жанияда? Егер мысалы менде жанияда 5 адам болсам, және де туған туысқандарым келсе, енді жоқ дегенде где-то 150 мың теңге кетеді. Айгүл Иманбаева таңертеңнен кешке дейін осы балалардың ортасында жүреді, қолы босамайды. Әншінің үйіне барғымыз келбеді, жол түспеді, есесіне жұмысына шақырды. Пандемия өнер адамдарына кері әсер етті деген пікірмен Айгүл Иманбаева келіспеймін дейді. Карантин кезінде 7 кітап оқып бітірген, ағылшын тілін меңгерген, дәмді тағамдарға дейін жаса үйренген, отбасында да бөлісер жаңалықтары бар екен. Көпшіліктің алдында жүрген адам сүрініп кетсе құлады дейді, жай ғана мұңайса жылады дейді. Қаңғырып қоңыз теріп кеткен меніңше ешкім жоқ. Бәрібір жаратушы әрімді өзінің есімесінен айырмайтын мен анық білем. Өз басымызға осы үлкен-үлкен жақсы өзгерістер алып келді. Мен жеке өз басымның өзінде де осы кәсіби кружок үйірме емес, үлкен кәдімгі жоғары мемлекеттік оқу орнына дайындайтын кәсіби 6 жас пен 17 жас аралығында балаларды оқытатын кәсіби үлкен академия ашылды мысалға. Ол мен үшін үлкен жетістік болды дәл осы 20-шы жылда. Ұлым жаңағы әке жолы деген үлкен деректі фильм түсірді, қазіргі қоғамдағы өзекті мәселені қозғап. Айгүл Иманбаеваның өнер мектебіне келушілер көп. Белгілі әншіден дәріс алуға талпынған ұл-қыздарды көріп қуанып та қалдық. Нұрсұлтан қаласы мәдениет басқармасы өкілдерінің айтуынша 2020 жылы мәдениет саласында біраз өзгерістер болған. Биік ғимараттар бой көтерген, көрерменге есігін ашқан. Ескі жыл есірке, жаңа жыл жарылқа деген сөзіміз бар ғой. Пандемия жағдайы болса да, мына мәдениет саласы бойынша елордамыздағы көптеген жағымды жаңалықтар болды. Өйткені біздің Қуанышбаев атындағы Қазақ драма театры жаңа ғимаратқа көшірілді, жастар театры бар.
одан кейін қуыршақ театры бар, сосын жаңағы драмалық театрларымыз бар. Бірақ екі ортада біздерде жас өспірімдерге арналған осыған дейін театрымыз болмаған, музыкалық жас өспірімдер театр болмаған. Өнер жолында жүргендердің пандемия кезінде жоғалтқан табыстары шаш етектен деуге келе қоймас. Дегенмен қаржыны үнемдеудің жолын үйренген, оны табудың көзін де меңгерген. КВ дүркіреп тұрған кезде таптық қой бірақ ақшаны. Сол кезде кәдімгі ақша санамайтынмын. Ұнады ма? Алып келемін. Онда енді қазір кішкене ақша санайтын болдық та, анаға мынау бірдеңе ала, балаларыма да ала, бұрын алып берші дегенде ала салатынмын. Керек па, керек емес па? Қазір енді сұрайсың, не үшін керек? Сосын өйткені ертеңгі күнді ойлай бастадық та. Негізі әншілерге де жақсы күн туады, мен оны білем. Қазіргі соңғы осы пандемия басталғалы бері бізге бір шабуыл жасап деп айтсам да болады. Әлеуметтік желіде әртістерге бүйту керек, сүйту керек, неше түрін айтып жатыр. Оу, сау болыңыз. Біздің кейіпкеріміз Жасұлан Қадырбек Шырша маңында әлі жүр. Егер осы маңайдан жолаушы табылса, көлігі дайын. Эксклюзивті көлік жүргізуші Аяз ата болып, діттеген жеріне жеткізіп тастамақшы. Бұл жолы әрине тегін емес.